Сәлеметсіздер ме? Баршаңызға қайырлы күн болсын. Бүгін сіздерге қайтарымсыз 5 миллион теңге көлеміндегі гранттың тәртібі мен толыққанды шарттарын түсіндіретін боламын. Бірінші шарты ол кәсіпкердің жобаны іске асыруға арналған шығыстары мемлекеттік грант көлемінің кемінде 20% мөлшерінде болуы керек. Мысалы 5 миллион теңге болса, 5 миллионның 20%, 1 миллион теңге сіз шотыңызға салып, соны растап көрсетуіңіз керек. Екінші, жаңа жұмыс орындарын құру. Сіз белгілі бір кәсіп ашқан кезде өзіңізге белгілі бір жұмысшы алып, жұмыспен қамтуыңыз керек. Үшінші, кәсіпкердің бизнес жобасында инфрақұрылымның болуы және жобаны іске асыру үшін жеткілікті инфрақұрылым құру көзделген инвестициялық жоспардың болуы жаңа бизнес идеяларды іске асыру үшін міндетті шарттары болып табылады. Яғни сіз белгілі бір бизнес түрімен айналысатын болсаңыз, сол бизнесіңізге қажетті инфрақұрылым келіп тұру керек. Су, газ, жарық, осындай инфрақұрылымдар сіздің зданияңызға, яғни бизнес жасайтын ғимаратыңызға келіп тұруы керек. Келесі, кәсіпкерлер мемлекеттік грант қаражатын келесі мақсаттарға пайдаланады. Тауарларды шығаруға, немесе қызметтерді көрсету үшін қажетті негіз құралдарды сатып алуға, оның ішінде негізгі құралдарды салу, жаңғырту, реконструкциялау, күрделі жөндеу, шикізат пен материалдарды сатып алуға, пайдалануға рұқсат берілген. Екінші, материалдық емес активтерді сатып алу. Үшінші, технологияны сатып алу. Төртінші, кешенді кәсіпкерлік лицензияға, франчайзингке құқықтарды сатып алуға. Бесінші, зерттеу жұмыстарына немесе технологияларды енгізуге байланысты шығыстар үшін осы мемлекеттік гранттың қаражатын пайдалана алады. Келесі, мемлекеттік грант алуға үміткер кәсіпкерлер өтінімге PDF форматындағы құжаттардың келесі сканерленген көшірмелерін тіркейтін болады. Басшының қолымен және өтініш берушінің мөрімен расталған өтінім беру кезіндегі жалдамалы жұмыскерлердің орташа саны туралы анықтама бар болса. Екінші, бизнес бастау сертификаты болу керек. Кәсіпкерлік негіздерінде оқығандығы растайтын ескіру мерзімі 3 жылдан аспайтын құжат болу керек. Үшінші, ұсынылған мемлекеттік грант көлемінің кемінде 20%. Бұны жоғарыда айтып өттім. Бизнес жобаны іске асыруға арналған шығыстарды қоса қаржыландырудың 20%, немесе бизнес жоба қатысатын ақшалай қаражатпен растайсыз, немесе жылжымалы, жылжымайтын мүлікпен болуын растайтын құжаттар. Кәсіпкердің ағымдағы шотындағы ақшалай қаражаттың болуы, яғни банктік шоттан үзіндісін сіз 20% көлемінде ИП болса, ИП-ның шотына салып көрсететін боласыз. Немесе жылжымалы, немесе жылжымайтын мүлкіңізді сол 20% ретінде көрсететін болсаңыз, сол мүліктің бағалау құнын растайтын құжаттардың, бизнес жобаға қатысатын жылжымайтын мүліктің құжаттарының PDF форматын сканерлеп тастайтын боласыз. Төртінші, кәсіпкердің экономиканың басым секторларында қызметті жүзеге асыруы туралы мәліметтері бар, дара кәсіпкерлікті тіркеген туралы хабарлама көшірмесімен, яғни ИП талонымыз, ИП уведомлениесімен. Бұл басым секторлар дегеніміз мен сіздерге ашып түсіндіріп өтейін. Мінекей бұл жерде сіздерге көрінеді ме? 2021-25 жылдарға арналған кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба шеңберіндегі мемлекеттік грант берудің қаражатының осы қағидалар негізінде беріледі. Яғни бұл экономиканың басым секторлары тізбесіне агроөнеркәсіптік кешен жатады, ауыл шаруашылық. Бұның ішінде балық аулау, балық өсіру, тамақ өнімдерін өндіру бар екен. Уыт өндіру, алкогольсіз сусындар, минералды сусыздар және басқа да бөтелкелерге қойылатын сусындарды өндіруге беріледі. Жеңіл өнеркәсіп пен жиһаз өндірісіне беріледі. Тоқыма бұйымдары, киім өндіру, былғары, жиһаздан басқа ағаш және тығын бұйымдарды өндіру, сабаннан және тоқуға арналған материалдардан жасалған бұйымдарды өндіру, қағаз және қағаз өнімдерін өндіру, яғни салфетка шығарсаңыздар болады, әдемі бизнес түрі бұл сіздерге.
Одан кейін полиграфиялық қызмет, ақпарат жазылған жеткізгіштерді жаңғырту, химия өнеркәсібін өндіру, фармацевтикалық өнімдерді, препараттарын өндіру, резеңке пластмасса бұйымдарын жасау, жиһаз өндіру, жеңіл өнеркәсіп бойынша осы салалармен сіздер қатыса аласыздар. Ал құрылыс материалдарды, металл емес материалдық өнімдерді өндіру, өзге де металл емес минералдық өнімдерді өндіру жатады екен. Металлургия, металл өңдеу, машина өңдеу. Бұл жерде компьютерлер, электрондық, оптикалық жабдықтарды өндіру, осындай бірнеше саланы көрсетілген. Өнеркәсіптің басқа секторларында да бірнеше көлік және қоймалау бар екен. Ақпарат және байланыс, баспа қызметі бар. Меншік және жалға алынған мүлікті басқару, жалға беру, жалдау, жалға беру, лизинг дейді, білім беру, денсаулық сақтау, өнер, ойын-сауық, демалыс, өзге де қызмет түрлерін ұсыныла алады. Осы экономиканың басым секторларына жататын бизнестің түрлері болып саналады. Келесі маңызды бөлік конкурстық комиссия, конкурс негізінде өтеді бұл грант. Конкурстық өтінімдерді қарау кезінде мынадай өлшем шарттармен негізгі жаңа бизнес идеяларды іске асыру үшін грант беру мүмкіндігі немесе мүмкін еместігі туралы шешім қабылдайтын болады. Бұл жерде басым бағыты бизнес идеялардың жаңашылдығы, яғни инновационный проект деп айтамыз. Бизнес жобаның бәсекеге қабілеттілігі, нарықтағы қажеттілігі бар ма, жоқ па, маркетинг талдауды жүргізуіміз керек. Үшінші, бизнес жобаның қолданысқа енгізуге дайындығы, өндірісті ұйымдастыру мәселесін пысықтау, жобаны орналастыру үшін үй-жайдың, өткізу нарығының болуы, өндіріске іске қосу үшін жобаның әзірлік деңгейін сіздер көрсететін боласыздар. Яғни бизнес объект көрсетесіздер, сосын сіз бұл бизнесіңізді, кәсібіңізді қайда өткізесіз, немесе кімге қызмет көрсетесіз, соның барлығын өткізу нарығында сіздер талдап көрсететін боласыздар. Бұл ретте бизнес идеяны жаңалығы критерийіне облыста, республикалық маңызы бар қалаларда, Астанада тауарлар шығаруды, қызметтер көрсетуді, жұмыстарды орындауды, жаңа немесе жетілдірілген технологиялық қолдануды көздейтін жобалар жатады. Жаңа технология мен жаңа бизнес түрлерін іске асыруды көздейтін болады. Мемлекеттік грант қаражатын өзге мақсаттарға пайдалануға жол берілмейді. Ол қандай мақсаттар? Кәсіпкердің бизнес жобаны іске асыру мерзімі грант беру туралы шартқа қол қойған күннен бастап, сіздер 18 айдың ішінде осы бизнесіңізді бастап кетуіңіз керек. Бұл ретте, егер іске асырудың көрсетілген мерзімі ішінде кәсіпкер қызметін жүзеге асырмаса, сатып алынған негізгі құралдар іске асырылса, және бизнес жобаны іске асыру, одан әрі іске асыру үшін баламалы құралмен ауыстырылмаса, кәсіпкер мемлекеттік грант қаражатын толық көлемде өтеуге міндетті болады. Екіншіден, жылжымайтын мүлікті немесе жер учаскесін сатып алуға берілмейді бұл грант. Жалдау ақысын төлемін ретінде берілмейді грант. Негізгі құралдарды, активтерді сатып алуға, бұл жерде жақын туыстарынан сатып алуға рұқсат берілмейді. Төртінші, пайдалануда болған негізгі құралдарды сатып алуға рұқсат бермейді. Бұл ретте негізгі құралдарды сатып алу тиісті құжаттармен рәсімделуі керек. Келісімшартпен, паспортымен, сапа сертификатымен, жабдыққа арналған шартпен, осылардың негізінде жасалатын болады. Сонымен қатар өңдеуші өнеркәсіпке жататын тамақ өнімдерін өндіру жөніндегі жобаларды қоспағанда ауыл шаруашылығы жануарларын, ірі қара ұсақ малдарды, бал арасын, сондай-ақ өзге де ауыл шаруашылық жануарларын сатып алуға мемлекеттік қаражатын грантты пайдалануға болмайды бұл бағытта. Сонымен қатар мемлекеттік гранттарға қойылатын талаптардың бірі келесідей кәсіпкерлерге грант берілмейді. Бұл қандай кәсіпкерлер? Яғни салықта қарызыңыз болса, немесе мемлекеттік бюджетке белгілі бір міндеттемелеріңіз болса, берешегіңіз болса, қарызыңыз болмау керек. Жылжымайтын мүлікті жалға беру қызметінің негізгі түрі болып табылатын. Мемлекеттік грант алуға өтінім беру кезінде сіздің 20%
көлеміндегі грант сомасының сіз өзіңіз қаржыландыра алмасаңыз, растамасаңыз осы жобаның сіздерге бұл кезде грант берілмейді. Мемлекеттік сатып алудың жосықсыз қатысушылары тізіліміндегі бір рет грант иегері болған адам екінші рет бұл гранттың иегері бола алмайды, конкурсқа қатыса алмайды. Сонымен қатар қайта ұйымдастыру, тарату, банкроттық сатысындағы сондай қызметі Қазақстан Республикасының қолданыстағы заңнамасына сәйкес тоқтатыла тұрған кәсіпкерлерге бұл грант берілмейді. Мен ақпаратым пайдалы болды деген ойдамын. Түсініксіз болса сұрақтарыңызды комментарийге қалдырсаңыздар болады. Назарларыңызға рахмет.